Елбасы бүгін президенттің көмекшісі, қауіпсіздік кеңесінің хатшысы Нұрлан Ермекбаевты және қорғаныс министрінің бірінші орынбасары, қарулы күштер бас штабының бастығы Сәкен Жасұзақовты қабылдады. Кездесу кезінде қарулы күштердің қазіргі жағдайы, олардың жауынгерлік қабілетін арттыру, сондай-ақ заманауи әскери техникамен және қару-жарақпен қамтамасыз етілу мәселелері талқыланды. Қазақстан президенті елдің қорғаныс өнеркәсібі кешенін және әскери техникалық ықпалдастықты одан әрі дамыту, әскери қызметшілердің кәсіби дайындығын ұдайы жетілдіру қажеттілігіне назар аударды.